рахмет. Ал арадан 2 сағат өтті, біз тамақ көрістік, өмір деген неткен керемет. 2 сағат қалай өткен білмей қалдым. Мен үйге бардым. Үйге барсам ұйықталмадым. Кеші қалай болады осы отырыстың деп. Сіздер қалайсыздар? Шаршамадыңыздар ма? Бәрі жоқ дей ма? Енді бір бағана ауысқан сыйлықтар бар еді. Сол сыйлықтар қайда еді? Мен біреудің үйіне алып кетпедім бе әйтеуір? Осы жерде ма? Кішкене пайда болсын деп не? Ал әкеп қояйық, кімге не беретінін біліп отырайын мен. Ой, рахмет. Бля, гүт машина. Анау тұрған сыйлықтар сіздер білмейсіз бе? Кешегідей қойған жоқ па? Көңіл күй қалай? Зор ма? Настроение мощный? Иә. Ты чё? Микрофонның қорқасын ба дейін? Аузыма да қалдым деп. Енді ауыздан сөйлейді ғой микрофон бар. Дұрыс емес пе? Иә, нормально. Рахмет. Тілек айтамыз, асықпай. Айтамыз, тілек айтамыз. Мынау енді сыйлықтарымыз дайын ғой. Сыйлықтарымыз дайын, бірақ та бір осы апамыз, сестрамыздың айтқанын қалай тілектен бастап алайық. Бағана сіз тілек айттыңыз ба, сестру? Қайсар ма? Қазина. Қайсар бек балам. Мәдина сіз, Қазина сіз, сіздің есіміңіз кім? Венера. Микрофонды ұзақта қоятын болдыңыз. Венера. Ал Қазақстаннан тілек айтып барған 2 жігіт келсін. 2 жігіт. 2 қыз. Шығып айтатын не ашқысы? Әдемі болады, шықпаңыздар. Қыздар, сіздер 2-3 шығыңыздар. Красотки наши. 88-ге бөлдеп ұқсамайсыздар ғой. Мен бағана кірген кезде айта жақ болдым, мынау 2002-лердің кеші басқа жақта болады, негізі сіздер алжасып өткен жоқсыздар ма деп. Иә, Қазақстаннан 2 жігіт. Аға, сіз Қазақстаннансыз ғой, түріңіз айтып тұр ғой. Сіздер бетте не ма? Солнце бар ма? Құяш бар ма сіздер бетте? Әппақ болсыз ғой. Мына мойнақтың загары өтіп кетеді бірақ. Шамалдан кейін дей ма? Бол. Рахмет. Сізге мазар жоқ бірақ. Рахмет. Ал мына Қазақстан. Брат, сен Қазақстандансың ба? Кел. Өлпет қолаға ұқсайды екенсің, е? Рахмет. Кешімізде әзілдесеміз, ағайын. Өйткені чисто өзіміз қалдық. Мынау енді ютубқа шықпайтын варианты шығар дейме? Әлде ютубқа шыға ма? Шыға берсін ба? Ой, аға, сізге не болған? Шипыр кетіп қапты ғой. Жауап бер. Рахмет. Ал, 20 жылдықтары құтты болсын. Бала кезде осы жерде ойнап, осы жердің құмын шашып, осы жердің нан тұзын жедіңіздер, осы жерге сәлем берейік, туған жерге сәлем берейік. Бірқатар класстастарымызды көрейік деп осы жерге жиналып отырған жайымыз бар, е? Ал қош келдіңіздер. Бүгінгі 20 жылдық кездесу құтты болсын. Алдымызда аман болыңыздар, бұйырса 30 жылдық, 40 жылдық, 50 жылдық, енді 60-ты білмеймін, енді Алла қаласа берсе, 60-лықта жиылып жатқан негізі сыныптастар жоқ азыр. Біреусі отыратын шығар. Енді Құдайдың әмірі ғой. Ал Құдай қаласа 55 жылдық сіздің айтқаныңыз, 55 жылдықта жиылып, кейін 60-ты ойласып көреміз. Ал олай болса, осы шыққан класстастарымызға шапалақ қошамет ұрамыз ба? Негізінде ал, аға сен басташы, сен бастауға әдемі екенсің да? Рахмет. Ассалаумағалейкум, класстастар. Себеп міне, бүгін 20 жылдық қой, қуаныштымыз класстастарды көріп, құрдастарды көріп. Бақыт тілеймін бәріне, семейде табыс, өте қуаныштым. Ауылдан Замир Жорам жүгіріп жатыр, басқа да балдар аман жүгіріп жатыр, мысалы, Шәңкетке жүгіріп жатыр. Бәріне рахмет. Алматыдан міне Жамбылдар жүгіріп жатыр. Бізге былай қарасаң, қалай айтсам болады. Былай мүмкіншілік не болған жоқ қой енді. Жора өздеріңе тапсырдық, қалған жағын мында қойыңдар деп. Қуаныштымын, жалпы. Семьяда бақыт болсын.
Құдастарыма рахмет. Келгендер 10 күн болды келген. Тынбай қызмет жасап отыр, тынбай ет асылып жатыр. Қолынан келген жайды дастархан жасап жатыр ғой деймін. Рахмет сыйлап жатқандарыңа. Сол үшін алып қойыңдар, короче. Рахмет. Алатын бірдеңе бармайды, халал той емес пе кешке? Рахмет. Аралас. Қара. Рахмет. Ал мен шынымен де сізге бір біздің Қарақалпақты айтады ғой, хайран қалып еді. Мен өзім Қарақалпақтың негізі бар ғой. Хайран қалдым. Өйткені бүгінгі тойда маған келіп тамада сен бүйтесің, тамада сен өйтесің деген жоқ. Маған айтты, Жамбыл ағамен сөйлестік қой біз ойластық. Жамбыл аға айтты, сен өзің қалағаныңды істе, біздің көңілден шықсаң болды деді. Көңілімізден шықтық па, күндіз қалай болды? Шықты ма? Рахмет. Сол үшін мен бүгін бірінші той өзім риза болған тойлардың бірі осы той болған. Өйткені тамадаға бәрін тапсырды, өзің істе, өзің қой деді, мен қалағанымды істедім. Егер де сіздерге ұнаған болса, қуаныштымын. Ал әрі қарай жалғастырамыз. Келесі кезек 0,5 кола деп бағана әзілдесіп жатырмыз ғой енді. Яқшы, 0,5 минералка бола қойсын, иә? Рахмет. Ал осы кластастар, осы және жұмыс құтты болсын. Бәріміздің осы ауызбіршілігіміз мықты болсын, әрқашан осындай күлкі кетпесін, дастарханымыз толы болсын. Осы құрдастарымызға мың алғыс басын деймін. Осы жүгіріп аяқтарымызды жерге тигізбей бәрі әйтеуір жасап жатсыздар. Сол отбасыларыңызға амандық, бақыт тілеймін. Общий бәрі осы кластастарыма Алла разы болсын. Сол бәрі қалай айтады, ауызбіршілігіміз мықты болсын, ең басты денсаулықтары мықты болсын. Сол бәрі жақсы болсын. Рахмет. Негізі толқылатып, өздеріңіз байқап тұрсыздар ғой, мына сыныптас деген ең жақын дос болады ғой. Мына көшеден артылған, былай бірден танысқан, көшеде танысқан достарына қарағанда сыныптас достарың сенмен бәрін көрген болады. Кішкене кезден бастап барлық сырыңды білетін болады. Соның үшін сыныптас деген ең жақын дос. Сол үшін сыныптастар ауызбіршілердің мықты болсын, денсаулықтарың бекем болсын. Ал жалғастырамыз, мархабат. Ал мінекей кластас достарым, бүгінгі бастап жатқан осы 20 жылдығымыз құтты болсын. Бүгін барлығымыз үшін бір ерекше күн. Осыдан бір 20 жыл бұрын мектеп табалдырығын аттаған болатынбыз, барлығымыз кішкентай 6-7 жаста. Осы ұстаздарымыздың арқасында білім беріп, білім бергеннің арқасында ары қарай өз өмірлік жолымызды тауып, барлығымыз өз ойлаған арман мақсаттарыма жетіп келе жатырмыз. Сол барлықтарыңызға денсаулық, бақыт, байлық тілеймін. Осыдан ары қарай 30 жылда, 40 жылда, 50 жылда кездесу нәсіп етсін. Осы 4 көзіміз түгел. Барлықтарың отбасыларыңызға амандық тілеймін. Бақытты болайық. Ойлаған армандарымыз әлі де көп. Барлығына жете берейік. Сол осы ауылдағы құрдастарымызға, кластас ұлдарға, қыздарға барлығына көп рахмет, мың алғыс айтамын. Солардың арқасында аяғымызды осы уақытқа дейін жерге тигізбей, нүкістен бастап күтіп алып, үйімізге дейін әкеліп тастап, күтіп жатыр, әрқайсы үйлеріне қонаққа шақырып, тамаққа. Барлықтарыңызға мың рахмет айтамын. Отбасыларыңыз аман болсын, әрқашан осылай шапқылап жүре беріңдер, бала-шағалардың қызықтарын көріңдер. Ертең бұйырса Алматыға барсаңыздар, біздер де осылай шапқылап ауылдарында жүреміз деген үміттеміз. Бұйырса 30 жылдықта Алматыда кездесу нәсіп етсін. Сол, аман болайық. Примерно деп айтқандай болдыңыз да, үміттеміз деп. Конкретно деп айтыңызшы, неге өйтіп жатсыз? Примерно демеңіз. Конкретно күтіп алады сіздерді аяқтарын жерге түсірмейді бұйырса. Мен сізден бірдеңе сұрайыншы, мына бағана сұрауға ұялдым. Осы сыныпта сабақтан қашатын өзіміз ғой, чисто өзіміз. Сабақтан қашатын, қыздардың шашын тартатын, күйдіргі бір бала болады ғой, жігіттерде. Қыздар болмайды шығар енді ондай. Негізі қыздар да бар ма? Мен өзім болғам енді, бір қыз бар еді, бұл жерде жоқ қазір. Соны ұратымын ғой, басынан сөйледі. Сөйледі, сен кәдімгідей хулиган болған екенсің ғой, жігіттерден кім болған?
жігіттерден ба? Енді қашатындарға екен ба сабақтан? Асылбек па, Қанат деген бала болған, ол қазір жоқ мына жерде. Сосын ұлдардың негізі көбісінде болды енді ондай. Конкретно оқымады деп айтсайшы, иә? Рахмет. Ал Ұлдар тройшник болды ғой енді. Тройшник? Ойбай, өзің бестікке ұқсап сөйлеп отырсың ғой. Рахмет. Ойнап айтамын. Рахмет. Тағы да бірдеңе сұрайын. Мына класста болады ғой, мен өзім классымда болған, сіздерде болған ба, болмаған ба, мына сабақ бітейін деп тұрған кезде бар ғой. Мұғалім үйге тапсырманы сұрамайсыз ба деп шығатын бір андай балдар болады ғой, андай қыста. Жоқ па? Ондай болмады. Құтылғанша асыға ма? Жоқ, сабақтан шыққанша асығып тұра ма? Жоқ, ондай болмады. Бәрі беске оқыды, айта береді, Рахмет. Ал, қош келдіңіз, сестра, апа. Бүгінгі мейраммен құттықтап қойсаңыздар болады, сыныптастар, мархабат. Құрметті менің класстастарым, құрдастарым, сіздерге келіп жеткен міне 20 жылдық мейрамымыз құтты болсын, отбасымыз аман, бауырымыз бүтін болсын, аман есен жылдан жылға, 30 жылдық, 40 жылдық мейрамдарға жеткізе берсін. Бізді айтып жатсыз ғой, 2001 жылдағы қыздарға ұсақтым деп. Сол біздің күйеу балалардың арқасы ғой. Күйеу балаларға да бір алғысым шексіз. Сен бір ешқайсы мақтамайды өзімнен басқа. Күйеулерімізге рахмет, осылай класстастарға барып, топырақта ойнап өскен жерлерге барып, класстастарын көріп қайтын деп бізді жіберген. Сол күйеулеріме де мың алғыс, құрдастарыма да мың алғыс. Оның ішінде жайдарасың білмей де мың алғыс. Сол барлықтарының аттарымды білмесем, ренжімеңіздер енді. Жақыптың әйелі бар, Аманның, Замирдің, сіңлім деп айтып жатырмын ғой жата. Камила, Замира, солардың бәріне алғыс. Біз келгендер жүгіріп жүрсіздер, қызмет жасап жүрсіздер. Алла берсе 30 жылдыққа бізге келсеңдер, біз өзіміз жүгіріп жүреміз, Алла берсе. Уәде болсын деп па? Рахмет. 30 жылдық деп атсыздар ғой. Мен де барсам бола ма? Самолетқа билет өздеріңізден болады ғой, барлық қайту. Осы заработкасы просто мен ақшам жоқ та ба? Тіптен ойнап айтамын. Рахмет, тілектеріңіз қабыл болсын. Ал енді өзіміздің класс ғой, өзіміздің класстастары отыр. Мына жерде енді әрбір тілек айтқаннан мен бір ән шырқап беремін сұрай жатырмын. Әнді. Кеттік, көрейік. Шапалағанымыз ба, қолдаймыз ба? Кеттік. Сен айтасың ба, брат? Брат, сен айтшы. Көрейік, қане. Давайте сөйтейік, қызық болсын, я? Кеттік. Жүрсем. Бая жалғасымен айтайық онда. Ұмытып қалдым бірақ, қосылып отырсыңдар ғой. Есіңде ме әсем гүлі көктемнің, сыңғыры қаққан таудың ерке бұлағы. Өзіңменен өткен күн, сол қалпында, сол күйінде. Вообще, рахмет. Рахмет. Молодцы, зор. Класстастарға қол шапалақ қоямыз. Рахмет, орындарыңызға жайғасаңыз. Рахмет. Ал енді басын тағы да бір ойынмен бастап алайық, викторинамен, конкурсымен бастап алайық. Мына құрдастардан біреуі келсін. Давайте құрдастардан біреуі келсін. Кәне, көрейік, қатысамыз ба? Келіңіздер кәне. Оңай ойын, мына сағынышты басатын ойын негізі. Кім бар? Замира, келіңіз. Шықпай ма? Замираның күйеуі кім? Жәнібек, брат, қайдасыз? Жәнібек, брат, можно да келіншегім? Оны қатыса бола ма? Жоқ, сіз емес. Келіншегіңіз қатыса бола ма? Рұқсат сұрап отырмын негізі. Сосын, мына класстастардан, брат, сен кешіп көп күйіп пісіп жүрдің ғой? Кейін айтып жүрмесін деген ғой, сыйлық бермеді, анау деп. Мына екі қыздан біреуі шығама екен. Желтенькие девочки, давайте. Желтые девочки. Ойынға. Кел.
оңай өте оңай жоқ билеу шарт емес билейсіз да бірақ кішкене арман істейсіз жоқ қатты билемейсіз апа адамдарға ұқсап билейсіз брат сен келші жоқ билеу шарт емес басқасына барам Мейірбек кім? Брат сен ба Мейірбек? Мен жоқ Мейірбек аға бағанадан бері көріп отырмын молодцы қарашай түсі жақсы жеткенсің сен рахмет ал мына төрде отырған брат сен келші күйеу баласың ба или класстың баласы ма класстың баласы ғой мына екеуі ажырасып ғой иә брат сен келсең қатысай кел брат сен келсең кел брат мә сен ағарып көпсің ғой мен айтамын әзілдеп жатырмыз негізі әзіл ғой кейін қайтарсын ашкелдің ярымы сынап 103-ке шыға брат сен келші сен конкретно билейтін деп ұқсайсың қабыл болсын брат асқазаныңа жақсы барсың рахмет кел аяқ ауыр я думал что аяқ ауыр это беременный мына қыздардан сіз ше келіңізші келіңіз класстастар ғой өзіміз сіз қандай не болмас вообще ұятшақ жоқ негізі танитын адам ғой кішкене ибалылау болып кеткен да брат сен жақсы отырсың ба кешеші қатысыш мен айтқай деп отырып едім дейді рахмет ал үшеу алтау жетеу сен шөлдеп қалдың ба деймін брат жарты жолда шөлдейді екенсің жамбылаға келіңізші өзіңізді қыздар нешеу болдық үшеу болдық па бір қыз керек класстастардан мәдина жеп ал шайнап ал ізінен қолдан ұрып жібер нормально болып кетеді естіп кетеді жоқ болды аға рахмет сіз енді маған көмек беріп жатсыз алла сізге көмек берсін аралап тұрайық ал кеттік жоқ билегенде оңай андай билеу шарт емес андай жайлы билеу шарт емес кішкене былай сағынышты басамыз сыныптастар ішінде ең көп неше жыл болды көрмегеніңізге біреуін қайсы біреуін негізі брат танисыз ба 3 жыл ма 2 жыл ма кімді бәрін сағындың ба сағынасың ба мойнақта тұрасыз ба так мына жақтан сұрайыншы сіз неше жыл дегенде келіп тұрсыз 20 жыл серьезно бәрін 20 жылда көрмедіңіз ба жоқ мына брат қазақстанда тұрады көрмедіңіз ба көрдім ғой көрдің ба ана қыз не оны көрген жоқпын 20 жыл көрмедің ба өзгерген бәрі иә жоқ сол қапы сен вообще білдірмейді екенсің ештеңені иә рахмет ал бәріміз бір бірімізді сағындық енді қолдарымызды ұстайық қазір мектепте елка ойнағандай елка ойнаймыз келіңіз жамбылаға ойбай қол деген минетті көріп ұстаған ғой рахмет минет жоқ минет бізде енді труд ғой басқа нені ойға кеткен став ауыр жұмыс жасаған енді бізде де солай ғой бізде де солай негізі білмеймін ағам не ойлап кетті қолдарымды жіберейік мен елка боламын қап-қара ал класстастар бір-бірімізді сағындық ойын ойнаймыз бір мынау ойын енді көп класстастарда болып жатыр өтіп жатыр негізі сіздерде де өтіп кетеді бұйырса осылай айланып билейміз мен стоп деп айтамын 2 адам десем 2 адам 3 адам десем 3 адам құшақтасып қалу керек бірақ сен абайлашы ана жақта 360 камера болу керек антирадар сіздікі камера бар ма? Мына камераны айтып отырсыз ба? Ол камера ешкі, ол камера 3-4 айдан кейін көреді, мынаны қазір көріп тұр ғой. Дайын ба? Осылай айланып ойымыз. Жамбыл аға түсінікті ғой, аға түсінікті ғой. Сіз ортаны тәрк етесіз, болмаса әзір жыртылып қаласыз ғой. Ал, кеттік, жібер! Шапалақ қошемет қайда? Екеу!
шақшақтаныңыз енді. Сағидансың, көрініп тұр кәдімгідей. Мынадан алдың төменнен. Қол жетпей жатыр. Аға, сен де қарық емессің негізі. Біреудің не қылмашы өйтіп. Сен де кемі 100 кило барсың негізі. Молодцы, осылай. Сен егіңіз әстен шақпасың. Там сидеді. Арқайым шақпаса береміз. Сіздеріңізде сондай болған ғой негізі, я? Қызғанбайтын болған. Ал, давай, брат. Ты понял? Нормально. Кет. Тебе. Семей қалдың ба? Семей кішкентай. Сен былай қылсай, ана бұраттан бата қалсай, екі адам сүйіп тұр ғой ана. Саған бір адам сүймай жатыр да негізі. Рахмет, қол шапалақ қойып. Молодцы. Осылай кім тап қойса кете береді. Ал, дайын болса кетіп жібер. Бізде айлық мынандай түседі ғой, сіздерде бірден түсетін шығар, расчет аванс деген да. Сен брат деп қалдың, аванс бар, аванс бар. Ренжіме, молодец, рахмет. Мына екеу ептеп жатыр ғой, вообще. Құшақ кең, Аллаға шүкір деп қояды. Болды, сіз магнит екенсіз аға. Сен қолың плоскогубка сияқты бар, тартып алады екенсің. Мынау еле ептеп жүр мынау. Мен бағанда ұялып шығып кетеді деп, құрдас едім ғой деп. Класстастар өзі өне берсін деп, не? Ондай қылма, брат. Ал, дайынсың ба? Ашыл, кең, жібер. Амандасып алыңыздар. Көрісу күні күтті болсын. Анау аферист көрдің ба? Сен тастап кет. Анау мені қатынаспақ болды. Араласпа. Бағана күнде көрем дедім ғой. Мүлде көрмей. Ысыр жіберіп оны бар. Контактыңнан жоқ қылып жібердім. Не ойнап айтам? Ал, молодцы, брат. Зор. Төлесі жаның үстімесе? Ке, брат, сен білесің ба деп? Мен айтам. Ал, кеттік, жібер. Мәкне, давай, жаз! Стоп! Бесеу! Ойбай, кім қоя ғой сен? Мәкне, ойбай, брат, сен тағдырға жеңіліп қалдың ғой? Мына екеуін көрдің ба? Сен мынаны тарттың, өзің шығып кеттің ба, брат? Рахмет. Молодцы. Кішкентай ептеп отырмын. Молодцы. Ал, кеттік, тағы жалғастырамыз. Сен үндемей жүріп жеңіп аласың ба? Бақытты болыңыздар. Рахмет. Брат, сен молодец. Мен бар ғой, осы біздің шапкідегі аған жеңгенін білгем. Өйткені ода инициатива бар еді. Мен жеңген. Жеңген адамға көре алмай жатыр, вообще. Сестра, сен тыныштал. Сен көкше саған пайда болады. Молодцы. Ал, үшеуміз тұрып аламыз. Сен не білей, жабыстырғың келе бере ма қайта? Болды, жетер. Мына үшеуміз мынандай тұрып алайық, мына жаққа камераға қарап. Ал, дайын ба? 3-ке дейін санап үйренеміз, кет. Түсінбей ал. 3-ке дейін санап үйренеміз. Үйрендіңдер ме? Санайық просто. 1, 2. Ойбай, 1 деп айтсай, брат. 3. 1, 2. 3. 2.
3-тен кейін 2 келе ме не? Рахмет. Ал, енді... Қаққа айтпадыр? Мұрат, еле шартты айтпадым ғой мен? Ал, енді былай қыламыз. 2 деген сан сіздерге түсіп қалса, оны 2-ні айтпаймыз. 2-нің орнына күлеміз. 2-ге. Ал басқасына кәдімгідей 3-тен кейін 1 кете береді. Дайын ба? Кет. 1. Жоқ, нағараш ба, бірақ бауырым, мен саған түсіндірейін. 1, 3. 1, 3. Дайынсың ба? 2 айтылмай көп береді. 2 айтылмай. Ты понял, да? Кет. 1. 1. Бай, кетші. Кетші. Рахмет. Мәдна? Музыкант, рахмет. Мәдна? Вот это сыйлық момента. Возьми, уже 2 болды сенде. Бағанда мен санап жатырмын. Қайтып бердің? Ана жерде тұрған посудалар сіздердікі ма? Сыйлыққа қойылмай ма? Ал, енді 4 қосылады. 4-тен кейін 1 кете береді. Бірақ та 4-ті айтпаймыз. 4-тің орнына уу деп қуанамыз. Дайынсың ба? Дайын. 1 көрейік, кет. 1, 2. Ха-ха-ха. Қайда? Қала береді 2. Кет. 1, 2. Жоқ, аға, кет. Сен нейді столчик бар ма? Ке, брат, ке. Ке. Мынандай да, брат? Ке. Мен саған түсіндірейін. Ке, отыр. 1 деймін да? Ана, дейді да? Сөйтсе 3 дейсің да, брат? Одан кейін, ана, дейді да? Түсіндің ба? Болды, жүр. Ойбай. Ал, кет. 3. Сен үріп атсың баға, десейші. Добай естіп атыр, кет. 1, 3. 1, 3. 1. Шатастырам деп кетті. Рахмет, қол соғып қоямыз класстастарға. Рахмет. Брат, осы сыйлық саған, сен жеңдің. Есім кім еді, брат? Серікке қол шапалақ ұрамыз, қане. Ал 2-ші орынды қиындықпен жеңген біздің есіміз кім, брат? Асылбек. Асылбекке шапалақ ұрып қоямыз. Ой, рахмет, Асылбек, брат. Сен негізі бар ғой, брат? Сен жақсы билейсің. Сен рахмет. Молодцы. Рахмет. Сен бәрі айтып жатыр ғой, мына жерде бар ғой, бәрі жақсы биледі, жақсы қатысты деп жатыр. Ал, енді бағана тілек айтпай қалған тағы да қазақстандықтар келейікші ортаға. Қазақстан. Кел, сіз барсыз ба? Кел. Класстастар. 1-ші классқа келген кезде, партаға отырған кезде осы қызға ғашық болғансыз, кім семья өзіме түсінбей жатырмын. Сіз семьясыз ба? 1-ші класста жаңағы айтқандай, ең алғашқы махаббат басталады партадан болған ғой сіздерде, Ал, қош келдіңіздер ойнаққа. Класстастарымызға жақсы бір әдемі тілектерімізді жалғастырайық. Сіздер семейныйдан бастайық, семейныйдан. Семейныйға қол шапалақ ұрып қояйық. Ал, қош келдіңіздер, мархабат. Ассалаумағалейкум. Класстастар, жоралар. 20 жылдан құтты болсын. Не дейміз? Осыған да Аллаға шүкір жеттік қой. Құрдастарға да рахмет. Қызықты саласындар. Балаларына да бәрі. Не деймін? Сол үшін арғай жалғаса берсін, 20 жылдан 30 жылдыққа барайық. 30 жылдықтан 40 жылдыққа барайық. Солай жүре берейік. Сол үшін. Рахмет. Алланың берген неше бала шағасы бар? 4-еу. Бұлай қол шапалақ қояқ. 4-еу. Алланың берген. Тағы да білмейміз ғой енді. Алла берсе планда бар шығар. 6-7 өтуі де мүмкін, я? Ал. Амин. Берсін, иншалла. Ал, қош келдіңіз, мархабат. Кеш жарық, класстастар, құрдастар. Міне бүгін 20 жылдық кешімізді аман-есен өткіздік деп ойлаймын. Сіздерге де көп-көп рахмет.
не деймін, құрдастарға рахмет, келгелі аяғын жерге тигізбей күтіп жатыр, қызметтерін жасап жатыр. Класстастарыма да рахмет, ауызбіршілікте бір жұдырықтай жұмылып, ауызбіршілікте өткізіп жатырмыз. Көз тимесін деп айтып қояйын. Бақытты болайық, өстіп жиі кездесіп тұрайық. Барлықтарыңызға рахмет. Рахмет. Семейныйға бір қолжабыла ұрып қояйық. Қандай иевтар или қандай байықтар семьяның бір аты болады, мысалы мен Абдымұратовтар шаңырағы дейді да, сіздердің Ержановтар жанұясына қолжабыла ұрып қоямыз. Ал қош келдіңіз. Бүгінгі мейрам, бүгінгі кездесу құтты болсын. Тағы да сіздің де бір әдемі тілегіңіз бар шығар, жалғастырайық. Кеш жарық, класстастарым, достар, құрдастар, құрдас келіншектер. Бүгін енді абыроймен 20 жылдығымызды көптен күткен 20 жылдық деп айтуға болады. Бұған енді біраз бұрын дайындалдық қой. Қобалжып, әртүрлі жағдайлар болды оның арасында. Кешіріммен қарап жатырмыз өмірімізге. Бүгін енді мен ойлаймын, енді абыроймен өткізіп алдық бәрі, шүкір оған. Енді осы өзара бас қосу бұйырған екен. Барлықтарына рахмет айтамын біріншіден. Класстың балаларына, осы ауылда қыздарға, құрдастарға, бәрі әйтеуір бір адамдай бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, ауызбіршілікпен кірістік енді бұл іске. Рахмет барлықтарына. Қызметтерің Алладан қайтсын, бізді сыйлап жатсыңдар ғой, сендерді Құдай сыйласын, Алла сыйласын деп айтамын. Отбасыларың аман болсын, дендерің сау болсын. Осы Алматыға барсаңдар тойға, осы ойнаққа келсек тойға, қуанышқа келейік. Арамыз ажырамасын, арамыз сиремесін. Ауызбіршілікті, мықты сыйластықпен сол барсақ келсек тойға барып, қатысып жүре берейік. Енді алда 30 жылдық, 35 жылдық, 40 жылдықта осылай бас қосу бұйырсын баршамызға. Деніміз сау болсын, отбасымыз аман болсын. Өсіріп отырған ұл қызымыздың қызығын теңдей көріп, құрдастармен теңдей көріп жүре беріңдер барлықтарың. Сол жақсылық тілеймін барлықтарыңа. Рахмет. Әрі қарай жалғастырамыз. Аға қош келдіңіз. Той құтты болсын апа. Ассалаумағалейкум, класстастарым, құрдастарым, достарым. Міне 20 жылдық бәрімізге құтты болсын. Міне бәріміз атқардық қой енді. Жақсы болған шығар деп ойлаймыз. Не қыл дейміз? Сол барлықтарына денсаулық тілеймін, бақыт тілеймін. Осы ойнақта балдар, класстастар, қыздар, құрдастарым, барлықтарына рахмет. Алла разы болсын сендерге. Өте келсе күтіп жатсыңдар. Сендерге барлықтарына денсаулық, бақыт тілеймін. Сол 30 жылдық, 40 жылдық ары қарай жалғаса берсін. Көздерін төртеу болып, жиналатын осылай кездесе берейік. Құда қаласа енді балдарымыз өсіп жатыр. Сол той деп араласа берейік барлықтарымыз. Сол үшін. Рахмет. Ал енді бірінші шыққан тілек білдірген класстастарымыз не қылған білесіңдер ғой. Тым жақсы әнді білдірді. Енді сіздер білдірмейді деген ойдамын. Кім бар ішіңізден ән жырғап беретін? Шарт сол. Қандай ән білесіз? Өздеріңіздің кезде қандай әндер хит болды мысалы? Соны бір жадыңызға салып айтыңызшы. Аха, күтеміз. Бірге бірді қоссаң неше болады? Краски. Оранжевый солнце деген ба? Оны білмей тұр ғой. Айтамыз ба? Титаниктің ойланып айтыңызшы. Қандай екен мен қайдан білем, айтыңызшы өзіңіз. Оранжевый солнцені айтшы. Көрейік, ойлан бар ма? Қазақша айтыңызшы, мұсы қазақша. Ойыма келмей жатыр ма? Иә, соны айтыңызшы. Шет жүрсем сау. Әлемнің жарығын сыйладың сен маған, даланың әр гүлін жинадың сен маған, сен берген құстардың қанатын самғаған, балалық құштарым өзіңе
кешью тарап жатыр дейді. Соған бір адам керек болып тұр. Кешьюдің халал версиясына шақырып жатыр. Рахмет, қол шапалақ қоямыз. Класстастарға әдемі тілектеріңіз үшін рахмет. Тілектеріңіз қабыл болсын. Рахмет, орындарыңызды жайғасайық. Ал енді әрі қарай енді бағана біз келістік қой, Жамбыл аға 1 сағат, 1-2 сағат деп не қылдық пен менде енді сондай, короче. Ал, мынандай қыламыз. Осы тойханада, осы бүгінгі 20 жылдық кездесуде мен ең бай адамды іздеймін. Бай адам. Каспий клик парқы жоқ. Наличка есапламайды. Телефонында көрсету керек, кім бай екен. Бірақ бұл тек қана бір қызықты ойын болсын деп көріп жатырмыз. Кім бар? Келетін, қане көрейік. Бір-бірімізге көрсетпейміз. Самый богатый человек в нашем тойхане. Кел, брат, Жамбыл. Бай. Брат, тұра бер. Жамбыл, бай екен, Жамбыл. Келіңіздер көрейік. Білмейміз ғой, ана Жамбылдың класс несінде, кәсібінде 10 000 теңге бар ма, білмейміз ғой. Шыға бермес. Ағас, қалтаңызға қолыңызды наличка іздеп отқан жоқсыз ба? Сен де бар шығар, брат, сен бір әлемнің жарығысың ғой сен. Мақсым баяқта, Мақсым. Кім бар? Ең бай адамды іздеймін. Бай адамда осыны берем. Мынаны бар ғой, шуен сияқты апарсаң, құрасып кірсе, маңның үстінде болатын ойыңыз. Шынымен де? Кім бар? Тағы көрейік. Жамбыл брат шықты, сіздің есіңіз кім? Алтынбек деген аты айтып тұр ғой, алтындар көп екен. Қыздар бар ма сіздерде? Мына екеуіңіз кәдімгідей бай адамдар ұқсап отырсыңдар ғой. Түрлерің бар ғой. Бар негізі, ашып көрсейші, сестрам. Бірдеңе бақшашы, не кәсібінде. Қолма-қол наличка есепталмайды. Сізде бар сияқты ғой, сіз кәдімгідей андай ресторанда да ауқаттанатынға ұқсайды да. Жемеғу лебесе деген ресторанда да, не? Келіңіз, көрейік. Жоқ, теңге, бұлай Каспийді көрейік, Каспий. Интернет бар ма сіздер? Кел, сестра, кел. Неге не қылатсың, қорқыватсың, кел. Ең бай адам, көрейік. Қазірше үшеу болып тұр. Сен брат біреудің телефонын алып қайтқан жоқсың ба? Өзіңді бай қылып көрсетейін деп. Ана жерде тұрған администратор. Ойбай. Бір-бірімізге көрсетпейміз. Кім осы жерде бай екенін анықтап алайық. Брат, сен де бар шығар. Аздау болып тұр. Көріп кімде? Жамбыл барам. Біраз ақшасын беріп тастады ғой бағана. Переводпен наличка істеп тастаған шығар. Алтынбек братан негізі біраз ақша шашты. Тек қана бір адамға сыйлық беремін. Ренжімеңіздер, бұл сыныптастар ойын ғой тек. Ал, ойбай, сіз неге отырып жатсыз? Ақпа біреуді көріп қойған жоқсыз ба? Келіңіз. Болмай қалды, кредит тартып кетті. Ал, кеттік, танысамыз деп күн ғой. Көрсетеміз. Көрсетек дейші бұл. Мама. Жанам. Рахмет. Жоқ, тұра бер аға. Қатты кетті мынау. Вообще. Сен мына ақшасы қақты екенді олмен. Албырап қалды. Анада көп екен. Сен қалай біліп қойдың ода көп екен? Қарадың ба? Брат, негізі барым еді, өтіп кездеп жатқан жоқсың ба? Тек кішкене класстастардың көзінше абырой ұқпасын деп. Ойбайна, тере алмай жатыр еще. Мына бас жібер. Отпечатка өзінікі емес. Ойбай! Кетті. Жоқ. Мыналарда үшеу одан. Ауыстырып тастадым. Брат, әстен білдірмей. Арттан мынаяқтан кете берші. Алтынбекке шапалақ ұрамыз. Брат, сен өзіңді баймын деп есептеп тұрсың ба? Жамбыл аға. Нешеу сендерде? Балам жетпейді аға. Мына жақта крупный сумма тұр. Рахмет. Бірінші орын. Айта берейін ба?
ізіңе адам түсіп кетпесін айтыр. 3,5 миллион теңге. Қасында ойнап тұрсам, мұрзат қасым ба? Жоқ, қойды. Рахмет, 3,5 миллион теңге. Бұл біздің ақшамен есептегенде где-то бір 100 миллионға жақындап қалады. Солай ма? Сондай шығар, білмеймін, бірақ теңге курсын мен. Сен не істейсің, брат? Мен ба? Мен электрикпін ғой. Серьезно? Серьезно? На мемлекеттік жұмыста ма? Иә, балдар білет қанша жұмыс жасайтын. Ойбай. Жұмыс 3,5 миллион. 3 жұмыс жасай ма? Аға, сен негізі вкладыңды көрсетіп жүрген жоқсың ба? Вклад. Мән күшті, рахмет. Ал енді осы жерде отырған ең көп балалы ананы іздеймін мен. Кім бар? Бір-бірімізге айтпаймыз, бір-бірімізге. Әке керек емес. Кел, ана. Кел. Құдайдың берген жері ғой. Жаңа 3,5 миллионнан бірдеңе қылмайсың ба? Жіберетін қыздарға деп ойнап айтамын. Кім бар? Әке керек емес, әке өзі тумайды ғой, ана туады ғой. Так, екеу болды. Гүлдан апа, келіңіз. Ең көп баласы бар ананы іздеймін деп отыр. Бірақ 8-ін тұмпыстанға ұқсайсың негізі өзің. Болды, тұра бер. Келе бер. 10? Ет жасау керек. Мыналарға ұқсап. Бұлар жатпайды. Бұлар жатқызбайды еще. Ал, есіміңіз? Мадина. Неше жыл болды тұрмыс құрғаныңызға? 18. Алланың берген нешеуі бар? 5. Шапалақ ұрмаймыз ба? 5. Микрофон астын әкелер. Бекзат, микрофон әкелер. Аха, есіміңіз? Мария Магдалена. Сколько у вас Алланың бергені? 4. Іште жоқ па? Жоқ. Пустой, да? Пустой. Қайда? Брат. Өзі. Кеттік, есіміңіз? Гүлдана. Алланың берген нешеуі бар? 4. Мынаған қысап істеуге болады ғой, я? Планда бар? Қашан бүгін бақ деп не? Мен айтам. Абсолютный чемпион, ең көп баласы бар ананы іздедім. Сіздер ренжімейсіздер. Мен осы апама бір сыйлық берем. Я ренжімеңіздер. Алланың берген. Сіздер де негізі әрекет қылсаңыздар бұйырса догнать может ее. Рахмет, мына классыңызда шапалақ ұрамыз. 5-18 жылда, где-то сонда 3,5 жылдан бір туып тұрады. 3,5 жылдан. Есептеп тастадым мен. Рахмет. Балдарыңызға қамыр елеп бересің. Ал, енді осында кесін телефонның батареясы, аккумуляторы 15%-дан төмен болғанда. 15%-ден төмен болғанда. Бір-бірімізге көрсетпейміз. 15%-ден төмен. Кім бар? 15%-дан төмен. Рахмет. Жоқ ба? Ұялып отырғандар шығайық. Ұялып отырған жоқсыңдар ма? Шығайық қане. Бар ма сенде бұрын? Толып тұр. Атыңыз кім? Гүлпан. Біреуге ұрса жақ емессің ба? Қатты айттың ба? Гүлпан, нешеу? 2. Процент айтып аттым мен. Сен не айтып атсың? 2 дейді. Баланы айтып отыр ғой. Бала кетті. Мынау 20 жылдық кездесу Дмитриевтікі, соны айтып өтейін деген. Неше мынау? Ойбай, сен кішкене не қылсайшы? Зарядчикті қасыңа алып жүрсейші? 8% и бір өзі шықты, соның үшін бір өзі чемпион. Қол шапалағымыз. Рахмет. Не деваться? Идиот. Папа, кішкене
Соблюдайте тишину, пожалуйста. Орысшаны кішкентай нашар болып сөйлеуге не болатын. Ал, енді бағана басқанан, апа, былай, бағана күндіз арқанға деп берді ғой бәрі. Кеште неге былай өздеріңіз үшін шығармасқа, Сол ақша деп отырмын ғой. Сізде бар ғой бағана 10 мың теңге ме? Молодцы, біріншісі кетті, 100 000 сом. 3,5 миллион теңге қашып кетті, Кім бар? Тағы қосатын. 100 000 бол. Класса ең мықты билейтін. Брат, сен кешеде бері теңге беріп отырсың ғой, сен таусылмадың ба теңге? Арбамен қайтады. 35 мың ба? Рахмет. Жамбылаға рахмет. Алла еселеп қайта берсін. Бағана шоттердің ақшасын қайта беріп отырған жоқсың ба? Сатып жіберіп. Міне айтамын. Үшеу. Ойбай! Мұжырықтай. Бесеу, 100 000. Молодцы, мәссаған. Енді қыздар, класстың қыздарынан бір көргенде, қыздардың вообще мужик шығар. Процент қонақсың ба? Сен шығамын. Күй бала? Алып отырсың әйтеуір бағандан бері көрдің. Жоқ, қандай класстың қыздары бар ауылда. Қазақстанмен бірге Не қылайды? Арқандарды самыз. Арқан бар ма? Жамбылаға? Сіздер не қылың дейші, мен арқан болып тұрайын. Бола ма? Жоқ, арқан кетіп қалған, сиыр кетіп қалған ғой біреудің арқан, соны алып кеткен. Ойбай, рахмет. Кім бар? Тағы қосатын, и все, болды. Одан кейін жинамаймыз ештеңе. Құдай сақтасын, көп жинап кеттік бар ғой, негізі бар ғой. Шынымен де бағанада каталогын қойдық қой, 2,5 миллион не деген ақша? 2 миллион 700? Санадыңыз ба? 2 миллион 700. 5 миллион біздің ауылдағы? Теңге, молодцы. Рахмет, жаңа ән айтқан апамыз, 2 мың теңге. Мен осы сыйлықты ең мықты билеген адамға берeceğim. Билеген. Класстастар бағана би аз болып қалды. Енді ол кез сәл билеу болып қалды. Кім бар? Мықты билейтін бір жігіт келсін. Өзіне сенімді. Мен жеңем бұйырса осы ақшалай сыйлықты алып кетемін. Бірақ та мен былай айтамын. Бағанаға арқандай болмайды. Мына ақшаны бөліп беремін бірінші мен екінші орынға. Сен өйткені арқанда алып кетті ғана қойманда. Бермеді ештеңе. Кішкене шөт ал деген болады еді негізі. Жамбылақ, сіз қатысасыз ба? Давай, 50 мың беріп 50 мың қайтала жақсың. Рахмет. Қандай? Пайда құрады азамат екенсің. Микрофон бересің. Ал, мынау. Так, кеттік, санайықшы. 150 мың. 250 мың. 285 мың, тағы да 7 мың теңге. адам кетіңіз болды, лақтырап шығар. Жоқ, ол 3,5 миллионға кредит алып кетті деп жаңа. 7 мың теңге и 285 мың сом ақша. Бірінші орынға 285 мың, екінші орынға 7 мың теңге. Сен беремін, бөлет қып беремін. Ұрып беріп алды. Ойнамай ма? Сіз ойнамайсыз. Жоқ, билетінде шыға беріңіздер, мен көремін, сатпенек көп. Арқан тапсаңыз сөйлей жүрмін, сен. Арқан тапсың шығатын ясына отырыр сен. Ал. 345 мың болды. Болды. 345 мың и 7 мың теңге. Не қой? Ойбай, ақшаны. Оны 3,5 миллион теңге берді Астана. Нормальный музыка, вальс қойын маған. Вальс білеміз ба? Ал, біздің администратор. Санап тұрмызшы. Бәрін бермейміз. 345 мың сом бұл бірінші орынға. Келесі 7 мың теңге ол екінші орынға. Ал, осылай шығайық. Жігіттер, ана жаққа, қыздар ана жаққа шығамыз. Тағап кім бар? Өзінің бұлай ақша не істетпейді? Жоқ, проезд
самолетпен қайтасыз ба қазір? Самолетпен қайтуға проезд жетпей тұрады деп не? Рахмет, жігіттер, не қашыңыз? Кел аға, келіңіз. Төртеуміз тұрамыз. Енді мынау ағайын ақша бар жерде Максим бұрат давай кел. Сен қалдың ба ақша бар? Қоспайсың да деп айтамын. Мана жігіт, өл боласың ғой, енді сыра ойнаққа келмеген өлім ойнағасың, ойнақ өзің өл болатын жер өзің. Рахмет. Ал, жігіттер, қыздар, ойын конкретно шынайы өту керек. Мен сіздерді бағалай алмаймын. Бәріміз бір-бірімізге доспыз, бір-бірімізге дұшман емеспіз. Соның үшін ақша бар жерде білесіздер не болатын. Ұрыс қырылыс болады. Мен жюри есабында бір қыз, бір бала қоя жаттым. Мына семейный, келіңіздерші. Семейный, келіңіздер. Мыналар екеуі жюри болады. Жюри. Әлішер мен Мария, Әлішер тағы да Мария. Аға, менің санағаным бойынша дұрыс кеп тұрма? Жамбыл аға. Дұрыс. 345 теңге. 345.000 7.000 теңге. Ол екінші орын 7.000 теңге. Қарашай көкші. Үшке бөл. 7.000 теңге бірінші орынға. Ол көрі келмей қалады, міне отып кетеді ол қызы. Көпіп кетеді. Тағылай. Аға, мен сізге айтайын, 250 мың сонда бірінші орынға қойып. Үстіндегі 100 мыңды үшінші орынға қойып, 7 мың теңге екінші орынға кетеді. Дайын ба? Математика деген ағып атыр ғой ми деген, ағып атыр. Ми сағат болып атыр. Конкретно, шынайы. Жоғарда бар, тұрсыздар ғой, аямайды. Оған жауап бермейді ғой енді. Көреді қайын, несіққа жауап береді. Ал, жігіттер, мына туырларында тұрған қыздардың біреуін таңдауларың керек. Сол таңдаған қыздарыңызбен ойнайсыздар, егер де ұтсаңыздар, осы жерде қаласыздар. Ұтылған орнына барып отыра береді. Кімді таңдайсыз? Осы 4 әдемі қыздан. Мадинаны таңдайды. Қайсы Мадинаны таңдайсың? Өзі қарама-қарсымдағы дейді. Ақшасы көп Мадинаны дейді. Ау? Кім қарсы? Қарама-қарсы. Қарама-қарсы. Мәдинаны. Жоқ, мен айтайын. Мадина, нағыз Мәдина. Сен аға. Қызына. Брат, сен. Сен артта отырамыз. 3 қыз, 3 жігіт. Кел, брат, сен. Бағана мақта тілек айтқан баласың ғой сен. Кел, Мадина кел, Мәдина емес. Қандай ән болсын? Жоқ, мынаңнан таңдауы бар ғой. Сізге қарызымше? Қыздың жолы қыз қалай таңдайды солай болады. Сен андай жігіттерге ұқсайды екенсің, бизнесмен, я женщин уважаю дейтін жігіттер бар. Қойшы деді, не? Ал, дайын ба? Кеттік қыздың жолы жіңішке, қарызымше. Музыкада бар ғой, ударник деген заттар бар ма? Сен ударник таңдамайды екенсің сен. Сен өзің ударник бар екен негізі. Рахмет. Музыкада ударник, ритм деген заттар болады да. Өзі 2 адам болады екен, 2 түрлі адам болады екен де музыкада ойнайтын. Нағыз ритмға түсіп жатыр. Мына жігітке ритм қызық емес. Ритмға түріп қойғаны бар.
молодцы. Сен болдың ба күл? Ал, халық қалай бағалайды? Одан кейін жанұядан сұраймыз. Мәдина қалай биледі? Жоқ, Мәдина не ақтап алды? Сіздің есіңіз кім еді? Рахат, по-русскому кайф, да? Рахат қалай биледі? Ойласыңдар ма? Кеңес істеріңдер ма? Ерден сұрайық. Кто в доме хозяин? Алишер. Алишер, брат, кто победил? Мадина. Мадина! Қол шапалақ. Рахмет, аға. Зато честно, өзіңнен біліп тұрған екенсің ғой. Орнына отырады ғой. Рахмет. Молодец. Осындай ақкөңіл жігіттер ұнайды ғой маған бар ғой. Зато честно дейді. Өзі ұтылғаннан біліп тұр да, мәтін әкелі. Процент әсен, не, абайла? Жоқ, қарасайшы, мықты билейтінге ұқсап тұр. Қандай ән болсын? Қазақша ма? Ойласып олыңдаршы сендер. Қазақша. Давай, қазақша, жібер. Кет қане! Шаршама тек шаршама, аяқ қолым талсана, шұлғыны көрбейлік, шаршығарып ортаны, шаршамай, аяқ қолым талсана, шұлғыны көрбейлік, шаршығарып ортаны. Сен, брат, қашан ойлайсың бе? Күтіп отырмын негізі. Так. Біздің братан қалай биледі? Әлхамдулилля. Мәдина қалай биледі? Сіздер ойласыңыздар ма? Давайте қыздан сұрап көрейік. Мадина жақсы биледі. Ренжіме, брат. Просто бұлар Мадина деген есім жақсы көреді. Пара алмаймыз біз деген коррупцияға қарсымыз, е? Рахмет. Хайрана деген бар берейін бе? Яқшы, ана бетсаттың қызындай сұрапса. Апа, хайрана деген бар ма? Брат, кел. Хайрана деген дейді. Дайын ба? Музыка. Кеттік, жібер. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан, қарай қойсаң қайырман, қарамасаң ойранман. Ашықлар көп айланған. Сен растынан бағана мен айтқанда сенген жоқпын, баста айтты ғой, мен класста қыздардың басына алып жүретін, анау сөйледі. Конкретно сондай екенсің ғой сен. Алдамаған екенсің ғой. Ал! Аға, сен де уже бірдеңе байқадың ба? Орнына отырып отырсың ба? Жайлап бара берейді. Кел, аға. О, білмейсің ғой, ұтып кетесің ба? Жанұя не дейтін? Уже анау кірісті, уже коррупцияға. Брат, кіттай кішкене бірдеңе не қылатыр, ілдіріп жатыр, анепқа. Қазина қалай ойнады? Орташа дейді. Сіздің есіңіз кім еді? Сапарбек. Сапарбек қалай биледі? Аха. Молодец. Жақсы сықырат екенсің. Ойластыңыздар ма? Кім? Ана қыз менің досым, күйеуім айта қойсын, кім жақсы билеген? Досың тастап кеткің келмей тұр ғой, иә? Кеттік. Қазина. Мына жағына қарап, қазина деген қалай кетті мынау? Бірдеңе айтайын ба, брат? Класстың балалары не екен, е? Кетіп қалып тұр, е? Тез олар, е? Рахмет, Алла разы болсын, аға. Ақшада тұрған не жоқ, просто достықта бұл жерде. Достық таңдай ма деген ғой, Мақсым аға, келіңіз. Сізге әйтеуір емес па? Атыңыз Мақсым аға болғаннан кейін
ажаркеттен емес па? Амалдаймыз енді. Сізге қандай музыка болсын? Қазақша болсын. Уағыз? Сүре қойып керек па? Қандай? Қазақша болсын. Қазақша болса, қазақша болсын. Жібер қане! Сонда сенің махаббатың болған материалдық жағдайың келмейді. Сүйдім деп айдың қызы байғаны, мен жердемін сен деп көңіл айырма. Қаралайын отбасында ержеткен, шаруаның бағасының жайғанда. Ақырманы айтар не айдама, бақытыңды байлығы шықпайды. Мен ауылда тұрғым келеді өзіңмен, ал сен ше қалаған қайғыла. Кім? Ойластыңыздар ма? Кім? Тағы бір мен десем болмай ма? Қанбай қалып дейсің ғой, а? Тағы бір билеу керек. Кеттік. Билесең, шағын не істейсің? Билей берші. Билеу үшін келдік қой, а? Кеттік жібер. Енді анық болған шығар, е? Шашып кеттім бар, оны ойнағанын көріп, мен шашып кеттім. Негізі қиындау болып тұр. Қиындау болып тұр. Хореографиядан мұғалім шақырайық па? Дауыс берсін ба? Ал, құрдас қалай биледі? Мақсама не? Толқып тұр ма? Мен таңдайым қобалжып отырсың ба? Мақсым аға! Бай, неге бірдей дауыс бәрі? Так, конкретно дауыс берейік та. Құрдас! Мақсым аға! Духи, Шамил, 10 грамм. Кеттік. Ал енді екі қызым мына жаққа шықсын. Аяқ киім шеш. Шешесіз ба? Шешесіз. Ал! Мәдіне? Мадина. Осы екеуінен біреуін таңда. Егерде шығып кетсең... Кім? Құрдас. Құрдас. Сені билей алмайды деп не қылатыр, көрсіп ұстау. Просто сені слабый деп ойлап отыр, да? Көрсет өзіңнің өнеріңді. Ал, кеттік. Құрдас берен, Мадина, жібер. Ойласып отырмыздар, е? Сізге кім бұрады? Маған айтпа. Сен осы отырыстасың ғой әйтеуір, е? Кішкене араласып тұрсың, іште отқаным ғой. Бұл жерде коррупция кетеді. Әйелің ба? Айта берсейші аға. Құрдас, күйеу бала? Әрине, Мадина. Бұлам күйеуің ма? Ойбай,
Жоқ, мен білмеймін ғой, кімнің күйеуі екенін. Апам мен не тойына барып едім. Кім? Құрдас. Аха. Тегіне бәрі. Сен ақша берген екен, еп тұрсың ғой. Құрдас қандай берші? Ауылдың адамы қайтып бере ме дейсің ғой? Кім? Ал. Асырсын. Кім? Василий Тереңнің қалауы екеуінде бірдей ойланып қойған. Давай ойланайық, брат. Кішкене тіреп мына жерде. Ойланып алдың ба? Ляска где? Ляска, давай, выбирай. На, құрдасына жабасы бойын шығар еді. Қазір, вообще күліп дауыс беріп отыр да, ана браттың реакциясын көрейінші мен. Мадина! Шапалақ күшейді. Кім? Камила. Мадина қыз ғой, құрдас. Құрдас, ты тоже лучше танцевала, чем Камила. Просто они голосовали, не знаю, кому или нет. Нормально, все нормально. Біз құрдасқа берейік деп жатырмыз, негізі сол, мақсат сол ғой бізде. Ал осыдан жеңілген ақша алып кетеді. Билемесеңдер де болады. Жүзің кәдімгідей кетіп барады. Дайынсың ба, қазына? Қазынаны жібер мұнда. Қандай музыка болсын? Таркан. Таркан? Кәдімгі таркан ба? Кузы. Кузы. Бар ма бізде? Кузы күштің кере деген ба? Сол ма? Ойбай! Хазина. Апаң емес па? Танымайсың ба? Ага. Подруга Казима. Кто? Қазына. Ясно. Қорқады? Неге класста атаман болмасын ба? Екеуі. Қорқпаймын деген не айтты? Сен, брат, осындасың ба әйтеуір? Кішкене отырсайшы, аралас. Тамақтарды отыр. Болды, кім? Кім? Ойындық не? Екеуі. Тамақшармен не қадырмын, мен беріп отырмын. Онда тез әке тамақ. Тез еттік. Рахмет. Ал, жанұядан сұрайық. Кто? Мадина. Жақсы биледі ма? Жақсы биледі. Мадина жақсы биледі. Ештеңе қоспай 100 мың алып кетсең нормально ғой еді, да? 100 мың берші оған. Ең соңынан әке жанылар. Рахмет. Мынау 100 мың сізге, игілігіңізге жұмсаңыз. Самолетқа жетті ма? Кішкене жетпей қалса сұраңыз кетті. Болды. Ал болды ма? Енді финал. Может, Камила или Мадина? Қарақалпақша? Кеше күндіз сені ойлап, сені іздедім деген бар ма? Соны жіберейік. Сосын, кто победитель? Біз біліп аламыз. Телемам кетіп барады ма? Шаршадың ба дедім бе? Ал, кеттік, жібер! Кеше күндіз сені ойлап, сені іздедім. Көшеңізде қарауылап, күнде түнде кезгенім. Ғашығыңнан қосылымсаң, неге сезбедің? Кеше күндіз сені ойлап, сені іздедім. Көшеңізде қарауылап, күнде түнде кезгенім. Ғашығыңнан қосылымсаң, неге сезбедің? Іздеп жүрдім де сені, сана-санама, үзілік санама, үздім тастап сен мені. Камила ма, Мадина ма? Камила. Ең басында тұрмай ма? Ну, өзі комбинатта тұрады да. Сен комбинатта тұрасың ба, брат, Мына жерлерде тұрасың ба, Сымуда тұрасың ба? Мынаны танисың ба? Не дейді мынау?
Болды. Кім брат? Құрдас. Біз негізі мына ойынды Мәдина, біз мына ойынды өтірікке өткердік, расын айтқанда. Негізі бізге жеңімпаз керек болған құрдас. Олардың минеті күшті ғой. Сол құрдастарға бөліп алсын. Теңге сіздердің өсіп кеткен жоқ ма? Сөмбелек па қызыққа? Ойнамайды. Теңгені Мәдинаға береміз. Мәдина, рахмет қатынасқаныңыз үшін. Ал, мынау қанша мынау? 250 мың сом. Камила, қол шапалағына. Рахмет. Бірақ, Камила, бірдеңе келісіп алайық. Ана тұрған артындағы адамның қалтасына самайсың оқшаны. Сен аналармен бөлсесің, құрдастарыңмен. Ертек кафе, Камиланың ойынына. Рахмет. Қол шапалақ ұрмаңыз. Камилаға, тағыдан Мәдинаға. Маған да бір шапалақ ұрыңыздар. Сосын бірдеңе сұрайын деп ем маған. Жамбылаға бізге де жоғысты болсын. Мынауымызды беріңізші. Бола ма? Болады, ұқсат. Конкретно. Мен алып қойдым. Мен маған да жоғысты болсын деп адым негізі. Ұрымдап жүрген жақсы болады негізі. Мен өзім 96-ым. Где-то 8 жылдан кейін маған да 20 жылдау екен. Рахмет аға. Алла разы болсын. Қиналмайсың ғой, болды. Ақша сұра? Көйлегін? Жоқ, көйлегін өзіне қайта қойсын өзіне көйлегін. Рахмет. Ал енді мен де бүгін сіздердің тойыңызда бүгінгі ерекше күніңізде қызмет еткеніне қуаныштымын. Сіздердің Құдай қаласа жолдарыңызды берсін, бізге де 20 жылдықтар бұйырсын. Бала шағалардың алдында аман болыңыздар. Құдай қаласа мына жол жүретіндер иншалла жолдарың болсын. Алла өмір жастарыңызды ұзақ қылсын. Құдай қаласа тойға келіңіздер ойнаққа, тек жақсы күндерде кездескенше, иә сіздермен. Маған болса рұқсат. Рахмет бәріңізге. 88-дер, Дмитрий, мен сіздерге жақсы көремін. Рахмет. Азамат бауырым кішкене ақылдастық, қалған заттың бәрін өзіңе табыстады. Біз қосатынды қосып бердік, қалғанын қай жерге қоясын өзіңе айттық. Өзіңе бауырым өркенің өссін, жолың ашық болсын, мойнақтағы тамадаларын алды бол, нөкістегі тамадалармен жарысатындай тамада бол. Алла қаласа, ендігіде келгенде кім басқарып, азамат басқарды деп интернетте көріп отыратындай тамадалардың асабаларының бірі бол. Мойнаққа танымалы нөкістен, қоңыраттан, не только нөкіс қоңырат, Ташкентте шақыратындай асабалардың бірі бол. Насибетсін. Саған мыңдауын алғыс. Бүгінгі қызметіңе разымыз. Алла разы болсын. Рұқсат, Алла разы. Рахмет. Саламат болыңыздар. Құдай қаласа тойда көрсек, жақсы күнде көрсек. Баршаңызға рахмет. Ал енді алдыңызға қойылған, ақ дастарханымызға қойылған тәтті тағамдарымыздан алып отырыңыздар. Одан кейін музыкантымыз осы жерде. Қаласаңыз билейсіздер, қаласаңыз отырыңыздар, өзіңіз білесіздер. Рахмет. Құрметті құрдастар, ақ дастарханда отырып жиналып отырған екенбіз. Барлықтарына рахмет, қонақ болып отырмыз. Әйтеуір 20 жыл бәрі құтты болсын. Әйтеуір аман есен тарқаттық қой енді. Алла жол жүріп жатқандарға бәріне ақ жол. Келсек осындай қуанышқа, толдас ауылымызды кездесіп жүре берейік. Бір-бірімізбен сыйлы қонақ болып жүрейік әрқашанда. Болады ол бәріне құтты болсын. Класстастар, достар, құрдастар, не дейміз деп па? Мына бүгінгі кешіміз жақсы өтіп жатыр, әлі де жалғасып жатыр. Барлықтарыңызға құтты болсын. Келсек, осындай қуанышқа келейік, тойға келейік. Мектебіміздің мына ауызбіршілігі, ынтымағы жарасқан
не дейміз, бір-бірімізді сыйлап, Алматыда жүрсек те, ауылда жүрсек те, әрқашан сыйласып та қатынасайық, бір-біріміздің қуанышымызда, келсек тойға келейік. Сол барлықтарыңызға, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, еңбектеріңізге табыс тілеймін, береке тілеймін. Алып қойыңыздар деп. Бүгінгі 20 жыл байрамы құтты болсын. Осыны бір апта бойы КСС-ға жамбылға өте рахмет. 40 күн ойын болсын, той болғандай болды. Шаңдақтарымызға береке тілеймін, табыс тілеймін. Өсіне берекесі, башылығы. Осындай 30 жыл, 40 жылда басымызды түгел болуға қосып, ақтастарымызды жайлы берейік. Iyi dostlar, Mecliman'dan kutlu olsun. İndican olsun, Allah'a sağlamış olsun, kalayım diye, ortadan karşıladık, hatta yürüyüşüldük. Orada boyunduğumuz çok olsun. Almışımız bulunmasın mı olsun? Süleyman Kaykal, size koyduğu bir avza. Bakalım sana dostlarına avza. Ben Allah'ın dostlarına kesin koyduğu avza. Sosialanda baktığımda Fatih İmamları Yıldız dostlar, Ostis, Kemal Bekçi, Adayaki dostlar, İlalar. Kemal Bey'in dost, Allah'tan gözleri. Biz dostlar, Kemal Bey'in dost, Müjdeler dostlar, Bastos, Amin. Versin, insan ki, hayatımızda aman. Ahmet, hürmetli dostlarım, Alsan Akdeniz'e yolumuzda, bärimizge geçenlerimiz kutlu olsun. Ağızbaşlıkta, Sivas'ta, orada işe şükür жатқан жігіттерге, жүріп жатқан қыздарға, бәрі класстастарыма рахмет айтамын. Артық кеткен болса, әйтеуір кешірім сұраймыз. Не дейміз? Ауызбіршілікте, Сирасында, осы той дастарханда кездесе берейік. Ертең бір үлкен ата әже болып, қартайғандар кездесіп, осылай күйеуін көтеріп отыратындай денсаулық берсін Алла. Сол дейміз. Сол ауызбіршілік денсаулықта мына келген қажеттері құтты болсын, айтуымыз қонша жерден келіп алсыңдар, рахмет сіздерге де. Бәрімізге жебір құтты болсын, ауылдарға ағымызды жетіп алыңдар. Yıldız sebepçi, 20 jıl bärimizge kutlu olsun. Sizimiz güçlü olsun, ağızbaşımız kutlu olsun. Kadimlerimiz kutlu olsun. Allah'ım bizge de olsa 20 жылға жеткізсін, иншалла. Ертең байқалса жол жүріп барасың, жолдарың болсын. Сол есіктеріңіз аш, әрқашан да сендерге. Танымаған құрдастарымызбен танысып жатырмыз, қуаныштымыз өте. Сол үшін счастье. Ассалаумағалейкум, құрдастар, достар, жоралар, себепші 20 жыл қол, бас қосып жатырмыз. Құрдастарға жүріп жатқан рахмет, сендердің ағалар осылай тол дастарханда отырғандарыңыз айтты. Осы тол дастарханда отыра берейік, келсек тойға келейік, той көп болсын. Барлықтарына бақыт, денсаулық тілейік.
болса, жастарымызда өміріміз құтты болсын, 20 жылымыз құтты болсын, 30 жылғы жолдарға жасап дейсіздер. Жол жатырсыз, үйіңізде аман барыңыз, жақсы күндеріңіз көп болсын, балаларыңыз алдыңызда аман болсын. Сонда келгенге рахмет, шетінде жүріп жатыр, рахмет, Алладан мәнсіздіктері. Сол бәріңізге де амандық тілеймін, жақсы жетіп алыңдар. Не дейміз құрдастар, класстастар, 20 жылдық құтты болсын. Сәттілік болсын. Сол рахмет бәріңізге. Класстастарым, бұл жерден сол жұмысын, 30 жылға, 40 жылға, 50 жылға жүре береміз. Сол класстастарға сіздерге рахмет, құрдастарға, білмекіз Алладан айтсын. Сол денсаулығыңыз мықты болсын, жұмыстарыңызды табыс тілеймін. Барсақ келсек тойдық барғанбыз. Сол кетіп бара жатсаңыз, ана жолдарыңыз болсын, қыдырата жолдасыңыз болсын. Аман барыңдар. Рахмет көп бәріңізге. Құрметті класстастар, құрметті жігіттер, қыздар, сегізінші 20 жылдығымыз бәрімізге құтты болсын. Енді 20 жылдық деп осыдан бір жыл бұрын өткен 87 бергеннен бастап жүгірдік қой, басталды, дайындалдық, қалай болады, не болады, қолға алжыдық, группа аштық. Группада небір әңгімелері болды, небір сөздері болды, біреулер ренжігендері болды, ренжімегендер болды, ренжігендерін айтып кешірім сұраймын. Басқасында жүрдім ғой өзімде. Мен айтып сайладыңдар, мен айтқанды тыңдадыңдар бүгінге дейін. Бүгін енді бағана шығайын деп жатқан кезде былай шығайық, былай шығайық деп Аллаға шүкір, жақсы өтті деп ойлаймын өзім. Ол тек менің арқам емес, сіздердің де барлықтарыңыздың арқаңызда. Мына Қазақстаннан келіп алып келдік қой, менің өзімде келіп жігіттер, сіздерге рахмет. Ауылға келіп, кішкене ауылды көтеріп, 20 жылда ауылда берейік деп атсалысқандар үшін. Сосын келе алмай қалған жігіттер бар Алматыда. Енді келеміз деп тырысты, Айбаев, Айбек, ертең барса көреді ғой бұйыртса. Нұртазаев, Ербол, Бабажанов, Инера, Гүлназ, Елмұратова, Гүлназ, Жұмашева, Индира, Төлегенова, Индира, Жұмағанбетова, Эльмира, бәрі бар, бәрі атсалысты осы неге. Енді келе алмай қалғанына кішкене өкініштіміз. Алла қаласа келесі 30 жылда келеді деген үміттеміз. Барлықтарыңызға рахмет, келгендеріңізге 20 жылды аман-есен өткіздік. Алдағы мақсатымыз сол еді, 20 жылды аман-есен өткізу қалай болады, не болады деп. Бәріміз өз армандарымызға жеттік деп ойлаймын. Жігіттер, қыздар, ертең жүріп жатқандар жолы болсын. Алла қаласа аман-есен елге оралып, отбасына оралып, бала-шағасының алдына аман жүру нәсіп етсін. Енді мына жерде құрдастарым, класстас қыздар сіздерге де келгендеріңізге мың алғыс. Сіздерге де оңай емес. Өйткені бір үйдің
бізден бөлек шығып тұрмысқа шыққан қыздар бар, ұл балдарға келу оңай емес, қыз балдарға келу оңай емес, кішкене проблема ғой. Соған өтіп жолдастарыңа рахмет, сіздер жіберіп отырған. Арнайы осы видеоны жолдастарыңа көрсетіңдер, жолдастарыңа рахмет. Жолдастарыңа рахмет, сіздер жіберіп отырғандарына. Айтуда класстастарымен 20 жылды өткеріп қайтыңдар деп. Содан кейін рахмет айтатындарымыз. Қыздар, кішкене ренжіген жерлеріңіз болса кешіріңіздер. Осы кезде айтып алу керек, кешірім сұраған. Сосын құрдастарымыз, алтын құрдастарымыз бар бұл жерде. Сіздерге арнайы рахмет. Келгелі, қазір бір апта 8 күн болды. Нөкістен түскелі айтып бірге жүрміз. Үйге бармасақта да сіздердің алдарыңызда жүрміз. Сіздерге өте рахмет. Қызметтерін біздер айтпаса Алладан айтсын. Өсіріп отырған ұлы қыздарының қызметін жолдастарымен бірге теңдей көріңдер. Сіздер барғанда қызмет істеу біздерге де нәсіп етсін. Сосын Замир, Замир, саған жора өте көп рахмет жора. Айбек қайда, Айбек сізді қашып кетті. Айбек арнайы балдан арнайден өтеген Айбек, Жұмағазиев, Асылбек жора, рахмет жора. Айбек жібер, Айбек. Рахмет арнайы. Аманға өтеген. Нөкістен Айбек пен Аман, сосын Мербек, үшеуіңізге Алла разы болсын, нөкістен күтіп алған. Ең бірінші бастамасында. Сали Болат, ол имамдыққа біздер шақырып жүрген, 5 уақыт намазымызды қаза еткізбей оқып жүрген құлақ саған 1000 алғыс. Сауабы өзің білесің ғой есебінетін. Асылбекке айттым, Асылбекке 1000 алғыс жора. Енді саған жақсы жар тауып нәсіп етсін жора. Тілектесіп сұрсыңдар. Барғанның сразу Асылбек үйленейді жатыр, жақсы хабар есту нәсіп етсін. Сексенов Жанбек арнайы. Сексенов Жанбек сыртқа шығып кетті. Оған арнайы рахмет. Бәріңізге 1000 алғыс. Енді Серіктің айтатын несі бар. Енді менде де айтатын бар, бірақ қобалжып неғылдым. Бірақ бүгінгі 20 айдыңыз өзіміз үшін әдемі, ерекше өтті. Қуаныштымын, мен өз басыммен. Серік өзім білдір. Ал жігіттер, қыздар, құрдастар, достар, барлықтарына рахмет. Өте қуаныштымыз. Мына жаңыл айтпау керекті, соның бәрі болғаны ғой. Енді Алла қаласа біз ертең 30 күні таңертең 7-те Алматыға қарай жол жүреміз. Алла нәсіп қылса. Барлықтарына рахмет айтып бердім. Мербек, Аман отыр, Жамин, Замир отыр. Айбек, Жантөк, Асылбек бәрі жүгіріп жатыр, ода құрдастар да жүгіріп жатыр. Өте қуаныштымын, ризамын. Көптен күткен 20 жылдық тойымыз көңілдегідей өтті, өз басым қуаныштымын. Сол енді айтайын деген, таңертең менімен бірге міне Алишер, Мария, Азамат бар. Рахат нөкістен кездесек, ары қарай енді сіздерге рахметімізді айтамыз, басымызды иеміз, құрдастар. Ары қарай біз жолдамыз. Соны бір ауыз айтайын деген ма? Көріспей қалса, ренжімеңіздер, айтылмай қалды деп. Сол айтайын деген. Және алып кете бермейсің, жарысын тастап кет. О, қалып отыр ғой. Ертең 89. Бір емес. Мақсымдар қалып отыр, Мақсым қайда? Кім бар? Шынар бар, қыздардың жартысы бар міне. Енді келесі сөз кезек міне. Шынарға беремін. Қалмаған беті Шынар, ары қарай өз жалғастырады. Қыздардың аққан сөз сөйлейді, өзіңізді ризашылығымызды білдіріп, қасымызды қыздар еді, бәріміз ағымызды осы мен 20 жылдығымызды аман сен абыроймен өткізіп алдық қой, оған шүкір, Аллаға шүкір. Енді көптен күткен 20 жылдық болды, олардың айтып кеткендей. Дайындық қызу болды, оның арасында реніш те болды, қуаныш та болды, ақылдасу болды, сан рет жаңағы түрлі жағдай болды әйтеуір.
Енді біріншіден бұл жерде рахметті Жамбылға айтқым келіп тұр мен. Негізі Жамбыл мықты жігіт. Өзі көркем мінезімен қанша жерден өзіміздің ашуымызды, ренішімізді білдіріп жатырмыз енді. Кешіріммен қарап, бізге сабырмен қарап. Қызметін Алладан қайтсын Жамбыл. Бала-шағаның қызығын берумен теңдей көр. Оған атсалысып жүрген ауылдың жігіті Замир. Саған да рахмет ерекше. Ауылдың балаларын басын біріктіріп, әйтеуір жүгіріп жатсыңдар ғой, қызметтерін Алладан қайтсын. Өсіріп отырған ұл қызының қызығын жадырамен теңдей көр. Оның арасындағы барлық жігіттерге ризамын. Айбек бар, Аман бар, бәрі қалалып бөліп жармаймын. Асылбек бар, Полат бар, сол Жантөгі бар, ауылдың жігіттерінің бәріне рахмет. Құрдастарға да ерекше рахмет. Келгеннен бері мынау кісіге бастап, түскеннен бастап аяғымызды жерге тигізбей, күтіп алып, күтіп қонақ қылып жатсыңдар ғой, рахмет сіздерге. Бала-шағалардың рахатын көріңдер, қызметтерін Алладан қайтсын. Барлық жақсылық тілеймін сендерге. Сол, рахмет. Жақсы айттым деймін. Енді кішкене шай ішіп, содан кейін биге.
Let's
Amin.